Бүгін біз халықаралық туризм және меймандостық университетіне келдік. Түркелінің рухани астанасы Түркістан қаласында орналасқан білім ордасымен бірге танысайық. В 2019 году халықаралық туризм және меймандостық университеті құрылды. Жоғары оқу орнында Қазақстанның барлық өңірінен келген дарынды жастар білім алуда. Елімізде де, шетелде де сұранысқа ие болатын білікті мамандарды даярлау білім ордасының басты міндеті. Елбасымыздың бастамасымен ашылған халықаралық туризм және меймандостық университетіне қош келдіңіздер. Сіздерді біздің университетпен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Ендеше алдымен біздің осы университеттің негізгі мақсаты, негізгі бағыттары жайлы ректорымыз Советина Майнурадан сұхбат алсақ. Жақсы. Добро пожаловать в наш университет. Сәлеметсіздер ме? Университетімізге қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге білім ордамызды таныстыруға қолайлы мүмкіндік туып тұр. Жақсы. По инициативе Елбасы и в соответствии с поручением главы государства Елбасы мен мемлекет басшысының тапсырмасы және үкіметтің қаулысы бойынша халықаралық туризм және меймандостық университеті құрылды. Білім ордасының Түркістан қаласында орналасуы бекер емес. Түркістан түркі әлемі елдерінің рухани астанасы екені баршамызға белгілі. Бұл қала Қазақстанның ғана туризм ордасы емес. Сонымен қатар әлем елдерінің де туристік орталығы болмақ. Шахарымызда білікті мамандар жұмыс істеу үшін университетіміз кадрларды даярлайтын орда ретінде құрылды десек те болады. Университетіміз Қазақстандағы туризм саласындағы ең алғашқы салалы жоғары оқу орын. В Казахстане наш вуз является первым профильным вузом в сфере туризма. Мемлекет туризм саласының дамуына аса мән беретіндігін білеміз. Еліміздің туристік саласын дамытудың 2025 жылға дейінгі мемлекеттік бағдарламасында білікті мамандарды даярлау басым бағыт екен айтылды. Яғни осындай университет ашу керектігі айқын болды. Сонымен қатар бізде біліктілік орталығы бар. Онда біз мемлекеттік қызметкерлерді даярлаймыз. Қазір Түркістан облысы ішкі істер департаментінің өкілдеріне даярлық курстарын өткізіп жатырмыз. Центр компетенции это совершенно вот инновационный центр. Орталық халықаралық туризм және меймандостық университетінде инновациялық орталық ашылды. Ол біліктілік орталық деп аталады. Түркістан қаласында ашылғаны жайдан жай емес. Орталығымыз бір жылдай жұмыс істеп келеді. Мұнда Түркістан облысы полиция департаментінің мыңдаған қызметкерлері оқиды. Қазір олар туризм саласын тереңдетіп оқып жатыр. Төрт түрлі модуль бойынша білім алуда. Бірінші модуль бойынша мәдениет пен туризмдегі этика, екіншісі ағылшын тілі, ал үшінші модуль бойынша түрік тілі оқытылады. Түркістан қазір түркі әлем елдерінің астанасы болып саналатындықтан және көп турист келетіндіктен осы пәндерді өтеді. Ал төртінші модульде Түркістан қаласының және облысының тарихын оқиды. Университетімізде екі білім беру бағдарламалары негізінде мамандықтар даярланады. Бірінші қызмет көрсету саласы бойынша, оның ішінде туризм және қонақжайлық индустриясы, халықаралық және ішкі туризм, экскурсиялық туризм ұйымдастыру, туризмдегі дестинация менеджменті, сонымен қатар қонақ үй және мейрамхана ісі бойынша. Және екінші бағдарлама бойынша айтып кететін болса, ол дене шынықтыру және спорт, яғни мұғалімдерін даярлау. Осы бағытта біз жыл сайын білімгерлерді қабылдап жатырмыз. Биылғы жылы 800 грант беріледі, оның ішінде 700-і жаңаға қызмет көрсету саласы бойынша. Курстар ашылды, және де бізде үлкен ғимараттар, яғни оқу корпус ғимараттары, сонымен қатар жатақханалармен қамтылған. Студент, обучаясь в стенах нашего университета, получая образование... Студенттеріміз университет қабырғасында оқып жүріп, білім ордасының іс-шараларына белсенді қатысады. Мысалы, жақында ғана белгілі ақын Абай Құнанбайұлы, Жамбыл Жабайұлының мерейтойларына арналған кеште өнер көрсетті. Білім алушыларымыз дарынды, өлең оқиды, ән салады, сонымен қатар спортпен де айналысады.
Университет аралық ойындарда, олимпиадаларда топ жарып жатады. Айтпағым, Түркістанда студент өмірі қызық әрі белсенді өтеді. Поэтому жизнь студента в Туркестане, она очень активная. Бұл біздің активный зал. Біз белсенді студенттер көп уақытымызды көбінесе осы жерде өткіземіз. Сонымен қатар бұл жерде пресс-конференциялар болады. Осы мәдени жағынан, тарихи жағынан көбінесе іс-шаралар, семинарлар, тренингтер көбінесе бізде осы жерде өтеді. Яғни бұл жер бір қоғамдық ұйымды ұйымдастыратын бір орын болып саналады. Сіздерді келесі кезекте кітапханамен таныстырсақ. Бұл біздің университетіміздің кітапханасы. Бұл кітапханада электронды форматтармен жинақталғанда 2,5 мыңнан астам кітаптары бар. Бұл жерде негізі туризм, қонақжайлық, спорт түрлерінің кітаптарымен қамтылған. Негізі біздерге көбінесе қарап тұрғанымыздай заманауи жабдықтармен жабдықталған. Бізде студенттерге ыңғайлы болу үшін осы кітаптарды электронды форматта оқи аламыз. Активно сотрудничаем с зарубежными вузами. У нас есть более 20 международных договоров и меморандумов. Шетелдік жоғарғы оқу орындарымен ынтымақтастық орнатып, ұдайы түрде байланысып отырамыз. Еуропа мен таяу шығыс елдерінің оқу орындарымен 20-дан астам келісімшарт пен меморандумға қол қойылған. Олардың ішінде Францияның Анже, Португалия елінің Алгарве және Орталық Азия университеттерде бар. Очень сильно заботимся о профессиональной подготовке, практической подготовке наших студентов. Біз студенттердің кәсіптік практикасына аса мән береміз. Сондай-ақ, білім алушыларымыз Анталия білім университетімен, Риксіз қонақ үйлерімен бірге Абутел Туризм Experiential Learning Program бағдарламасы бойынша байқаудан өтті. Абутел это Туризм Experiential Learning Program. Мы отобрали 50 студентов, тщательно был отбор. 50-ден астам студент іріктелді. Әрине, білім үлгерімі де ескерілді. Шығынның барлығын дерлік түріктер өтеді. Білім алушыларымыз үшін бұл үлкен қонақ үйінде тәжірибе жинады. Яқты Түркияның ең мықты қонақ үйінде тәжірибе жинады. Гостиницах Риксас в Турции и приобретут практические профессиональные компетенции, навыки. Біз Халықаралық туризм және меймандостық университеті студенттері қазіргі таңда Түркия мемлекетінде атақты 5 жұлдызды Риксас отельдер жүйесінде оқу практикасынан өтіп жатырмыз. Түркия мемлекетінде оқу менің арманым болатын. Міне қазіргі уақытта мен Халықаралық туризм және меймандостық университетінің арқасында армандарым мен мақсаттарыма жетудемін. Келешекте жұмысқа орналасуға септігін тигізетін, әрі халықаралық деңгейдегі тәжірибе жинағысы келетіндер үшін таптырмас мүмкіндік деп ойлаймыз. Жалпы біздің университетте 3 шоурум бар, және де 13 санаттағы қонақ үй бөлмелері, және де бір премиум санаттағы ресторан и бір кафе бар. Біз теория жүзінде өткен сабақтарымызды осы практика жүзінде осы шоурумда өткізе аламыз. Сіздердің алдарыңызда 400 жұлдызды санаттағы VIP қонаққа арналған бөлме. Полигонда халықаралық стандартқа сәйкес білім алып, өзіміздің алған білімізді практика жүзінде көрсетіп, қай заттар қай орында тұрғанын көре аламыз. Қонақты қалай қарсы алу керек екенін осы жерде үйрене аламыз жүзінде. Біздің университеттің полигонында басқа да отельдердегілердей стандартты бөлме осылай бізде осылай жабдықталған, және де стандартты бөлме ең қажетті заттармен ғана жабдықталады. Мысалға алғанда төсек орын, шкаф, диван және де тумбочка. В нашем университете разработали стандарты гостеприимства. Как вы знаете, наряду с международными стандартами гостеприимства. Білім ордамызда қонақжайлықтың стандарттары ойлап табылды. Батыстан келген қонақжайлықтан бөлек. Қазақтың қанына біткен қонақжайлық бар екенін білесіздер. Сондықтан қонақжайлықтың негізгі элементтеріне сыпайылық, мейірімділік кіреді. Біз әр туристі қонақ ретінде қарсы аламыз. Потому что туриста мы прежде всего рассматриваем как нашего конак, мы говорим, как нашего самого большого гостя. Бүгінгі таныстығымызды дәреже, сапа, мүмкіндік деген үш сөзбен қорытындылар едім. Халықаралық дәрежедегі оқу ордасы студенттерге сапалы білім беріп, үлкен мүмкіндіктер есігін ашуда.